Мергендікке баулайтын садақ ату классикалық және дәстүрлі болып бөлінеді. Басты айырмашылығы классикалық садақ ату олимпиадалық спорттың бір түрі. Оған қызығушылығы оянғандардың бірі Юлия Васильева. Оның жебені серік еткеніне бір ай ғана уақыт болған. Төзімділікті, жігерді талап ететін спорт түрі оның денсаулығының жақсаруына әсер еткен көрінеді. Стрельба из лука у меня начала. Бұрындары мен иығымды бүкшейтіп ұстайтынмын. Қазір иығым тіктелді. Одан бөлек зейінімнің шоғырлануы да жақсарған. Кез келген іске тез кірісіп кете алатын болдым. Физикалық тұрғыдан дамыдым. Бүгінде Юлия секілді садақ ату спортмен айналысып жүргендердің саны еселенген. Оған ұлттық құндылықты жаңғырту жолында өңірлерде жүзеге асатын жобалар ықпал еткен. Различные. Сначала было очень тяжело. Мен алғашында келгенде жебені дұрыс ұстай алмайтынмын. Қазір біраз тәжірибе жинап қалдым. Біздер осылай аптасына бірнеше мәрте тегін садақ ату үйірмелерінде қатысып жүрміз. Өзге ұлт өкілдері қазақ халқының салт-дәстүрі, ұлттық ойын түрлерімен танысу үшін мүмкіндіктер күшті жасалып келеді. Бұл бізді қуантады. Ежелден бері қанымызда бар өнер түріне ілтипат танытатын қыздар қатары көбейген. Нұргүл Сағындық қызы, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.